Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде сағат 17:00-дегі ақпараттар топтамасы онымен таныстыратын мен Қанат Әбдіқадыр, алдымен айдыртпа. Жергілікті атқарушы билікте ротация жүріп жатыр, ауыс түйістер турасында. Басты байлық – денсаулық. Бүгін барлық емдеу мекемелерінде ашық есік күні өтті. Жастар жылы жастардың қауқары қандай, жаңалық, идея, тың серпін бар ма? Облыс әкімінің орынбасарлары Нұр Отан партиясы облыстық филиалында айына бір рет азаматтарды мәселелер бойынша қабылдауы тиіс. Бұл туралы облыс әкімі Қуанышбек Ысқақ облыстық партия активінің отырысында айтты. Сенім, диалог болашаққа нық қадам Нұр Отан партиясының жеті серпіні. Бұл саяси ұйым жұмысын жүйелі жаңғыртуға арналған бағдарламаның атауы. Партияның саяси кеңес отырысында елбасы басымдық берген бағыттар енді 300-інде орындалуы шарт. Өйткені бағдарлама ел мүддесін, халықтың әл-ауқатын жақсартып, тұрмыс сапасын арттыруды көздейді. Ал Нұр Отан осы негізгі мақсаттарды іске асыруға ұйытқы болар саяси күш. Өзекті мәселелер туралы ашық айтылып, олардың жергілікті жерлерде шешілуіне атсалысуымыз керек. Қоғамдық қабылдаулар тұрғындары үшін қол жетімді болуы тиіс. Біздің міндетіміз қоғамның сенімін арттыру болғандықтан, бүкіл қоғамның саяси күштердің, бизнестің, зиялы қауымның, жастар мен азаматтардың барлық тобының диалогы қажет. Бұл бағыттарда да облыстық филиалы жаңа жұмыстарды қолға алып жатыр. Сондықтан партияның барлық алаңдарын пайдалана отырып, нақты шешімдерді шешуге бағытталған жұмыстарды қарқынды жүргізе беруіміз қажет. Атқарушы органдар қызметінде ашықтық пен жариялылық орнап, ел дамуына бағытталған жүйелі жұмыстарға саяси күштер ұйытқы болса, қоғам сенімі артады. Сондықтан партия жұмысын жаңғыртып, халықпен кері байланысты нығайту үшін аймақ басшысы нақты тапсырмалар жүктеді. Қызылорда облысы әкімінің орынбасарлары Нұр Отан партиясы облыстық филиалының қоғамдық қабылдау бөлмесінде айына бір рет азаматтарды мәселелері бойынша қабылдау өткізсін. Екінші, аумақтық партия филиалдары төрағалары, Қызылорда қаласы және аудан әкімдері. Бірінші, аумақтарда партияның белсенді мүшелерін топтастыру, яғни партияның ядролық электоратын қалыптастыру жұмыстарын белсенді жүргізсін. Бұл ретте әрине бастауыш партия ұйымдарының жұмысын жетілдірудің де маңызы зор. Бүгінде бұл бағытта қарқынды жұмыстар жүргізілуде. Шағын ұйымдар біріктіріліп, өңірде 252 бастауыш ұйымы жұмыс жасауда. Яғни партия мүшелерінің санына емес, сапасына мән беретін шақ туды. Партиямыздың негізі болып табылатын бастауыш ұйымдар ашық форматтағы жұмыстарға көшу және тұрғындармен кері байланыс жұмысын нығайта отырып, партияның жаңа кеткен ядролық электоратын қалыптастыруға күш салуы қажет. Бастауыш партия ұйымы төрағаларын белсенді партия мүшелерінен таңдап, біз қайта сайладық осы бір айдың көлемінде. Қазір бастауыш партия ұйымы төрағаларының мүшелігі аумақтық филиалдардың саяси кеңесінде 19%-дан 50%-ға дейін жеткізілді. Саяси кеңес бюросында 16%-дан 49%-ға жеткізілсе, депутаттардың бастауыш ұйымы төрағалығын атқаруы 4%-дан 17%-ға дейін жеткізілді. Басқосуда әлеуметтік мәселелерді шешудің оңтайлы жолдары жастар саясатын дамыту, сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейту сынды өзекті проблемалар қозғалды. Қоғамда жиі кездесетін масылдық әрекеттер көрінісі де талқы таразысына түсті. Жиынды қорытындылаған аймақ басшысы партия активін ел дамуына бағытталған міндеттерді бірлесе орындауға шақырды. Шолпан Исабекова, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Ротация жергілікті атқарушы органда ауыс түйіс болды. Облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов басқа мемлекеттік лауазымға ауысуына байланысты қызметінен босатылды. Үкіммен және президент әкімшілігінің келісімі бойынша Наурызбай Байқадам облыс әкімінің орынбасары болып тағайындалды. Наурызбай Сейтқалиұлының еңбек жолы ұстаздықтан басталған. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің проректоры, облыстық білім басқармасының басшысы, Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары қызметтерін абыроймен атқарды. 2016 жылдан бері облыстық мәслихат хатшысы лауазымында болды. Ал Жаңаорған ауданының әкімі Ғалым Әмреев енді облыс әкімі аппаратына жетекшілік етеді. Еңбек жолын акционерлік қоғам менеджер болып бастаған Ғалым Махмұтбайұлы бірқатар министрлікте жауапты басшылық лауазымдарда қызмет атқарған. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы инновациялық саясат департаментінің директоры, облыс әкімінің орынбасары лауазымында беделді еңбек етті.
Нурман Талханбаев мемлекеттік қызмет істері агенттігі облыс бойынша департаментінің басшысы болып тағайындалды. Еңбек жолын Қазалы аудандық тұтыну одағының жұмысшысы ретінде бастаған Қазалы ауданы әкімінің орынбасары, облыстық мемлекеттік сатып алу және сауда басқармасының басшысы, Жалағаш және Қазалы аудандарының әкімі болған Нұрман Бақбергенұлы жаңа қызметіне дейін облыстық статистика департаменті басшысының орынбасары лауазымында болды. Бүгін екі ауданның әкімдері ауысты. Сырдария және Жаңаорған елді мекендеріндегі ротациялық өзгеріс турасында. Облыс әкімінің өкімімен және Қазақстан Республикасы президент әкімшілігімен Сырдария аудандық мәслихатының келісімдері бойынша Сырдария ауданының әкімі лауазымына Рүстем Руслан тағайындалды. Бірнеше қызмет баспалдағынан өткен танымал идеолог Руслан Рүстем 2016 жылдың тамыз айынан бастап осы кезге дейін облыс әкімінің орынбасары лауазымында қызмет атқарып келгенді. Облыс әкімінің өкімімен және Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі және Жаңаорған аудандық мәслихатының келісімдері бойынша Жаңаорған ауданының әкімі лауазымына Махашев Сұлтан Ысқақұлы тағайындалды. Сұлтан Махашев 2015 жылдың маусым айынан бастап осы кезге дейін Қармақшы ауданының әкімі лауазымында қызмет атқарып келгенді. Хабарым жалғастырамыз. Керек мәлімет, пойызда шылым шегуге тыйым салу, жол билеттерін қайтарған үшін айыппұлды алып тастау және билет алып сатарларымен күресті күшейту шаралары күшіне енді. Бұған қатысты индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің тиісті бұйрығы 28 тамыздан бастап шықты. Бұдан басқа барлық топтағы мүгедек тұлғаларға, сондай-ақ мүгедек балаларға қатысты ережеге өзгерістер енгізілді. Оларға әлеуметтік маңызды бағыттарда жол жүру құжатының 50% көлемде, ал коммерциялық бағыттарда тасымалдаушының қалауына қарай жеңілдік берілуде. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Жалағаш ауданында білім саласын цифрландыруға айрықша басымдық берілуде. Мәселен, мектептер кең жолақты интернет желісіне толықтай қосылып, балаларды бірінші сыныпқа және қызметкерлерді жұмысқа қабылдау автоматтандырылған. Инновациялық мектептер ашылып, робототехника кабинеттері жұмыс істеуде. Білім саласындағы осы және өзге де жаңашылықтар педагогтардың дәстүрлі тамыз конференциясында айтылды. 21-ші ғасыр біліктінің емес білімдінің заманы, яғни кез келген жас техника тілін жетік меңгеріп, компьютерді сауатты пайдалана білу керек. Жалағаш ауданында осы бағытта 3 инновациялық мектеп ашылды. Оқушылар жаңашылдыққа бет бұрып, робот құрастыруға машықтанды. Жас өнертапқыштардың ғылыми жұмыстары мен жобалары конференция барысында көпшілік назарына ұсынылды. Өткен оқу жылы жалағаштық мұғалімдер үшін табысты болды. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша орташа бал 85-6 құрады. Түлектердің барлығы дерлік жоғары және арнаулы орта оқу орындарының студенті атанды. Ал енді жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтарға тоқталсақ, биылдан бастап 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптар жаңартылған білім беру мазмұнына көшеді. Сонымен қатар 10-ші сынып оқушыларына кәсіпкерлік және бизнес негіздері, графика және жобалау сияқты жаңа пәндер оқытылады. Алғашқы әскери дайындық курсының мазмұны толық жаңарып, алғашқы әскери және технологиялық дайындық жаңа атаумен оқытылатын болады. Аталған пәндерді оқыту үшін музыка, география, тарих, технология және алғашқы әскери дайындық пәндері бойынша барлығы 54 мұғалім біліктілік арттыру курстарынан өткізілді. Биылғы жылы 9-ші сыныптар функционалдық сауаттылыққа негізделген жаңа форматтағы мемлекеттік емтихан тапсыратын болады. Конференцияда инновациялық зияткерлік технологиялар академиясының директоры Нұрала Құдайбергенұлы сөз алып, білім саласын цифрландырудың жетістіктеріне тоқталды. Мұғалімнің бүкіл қара жұмысын осы компьютер атқаратын болады. Ол жерде қалай? Оның ішінде өзі бағалайтын, дневникті толтыратын, журналдың бәрін толтыратын, дәптерін тексеретін жұмыстың барлығын компьютер алады. Біз сондай интеллектуалды жүйе жасадық. Соның ішінде енді соның бәрін жасап болғаннан кейін ол жасалған өзі объективті бағалайтын, баланың істеген жұмысын бағалайтын ішінде мониторинг құралы бар. Сол құрал келеді де бірден жаңағы білім картасына түседі. Осы карта арқылы баланың қай деңгейде білімі, дағдысы, үйренуі бар екенін көре аламыз. Білімге салған инвестиция болашақтың кепілі. Ауданда сондықтан аталмыш салаға бөлінген қаржы көлемі жыл өткен сайын артып келеді. Мектептердің материал-техникалық жабдықталуы мен инфрақұрылымды күшейту керек. Яғни мектеп ғимараты, сыныптары, лабораториялар мен құрал-жабдықтары заманауи талаптарға сай болуы шарт.
Осы орайда бізде бейлгі жылы Шаменов ауылындағы апатты жағдайда 134-ші мектепте газ жұмыстары жүріп жатыр. Демек, жаңа мектептің құрылысы 689 миллион теңге қаражат жоспарланған, бейлгі жылға 100 миллион ақшасы бөлінді. Сол сияқты мына 201-ші мектепті жөндеу жұмыстарында үлкен мән беріп келе жатырмыз. Алдағы жылы біз жоспарлап отырған бір объект, мына оқушылар үйі мен өнер мектебінің жаңа ғимаратының жобалау сметалық құжаттары жасап қойдық. Келесі жылы соған қол жеткізсек деп біз жұмыс жасаудамыз. Құрметті мамандық иелерін жаңа оқу жылымен құттықтаған аудан әкімі бірқатар сала үздіктеріне білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасын және алғыс хатын табыстады. Ұстаз мәртебесін көтеру заңы қабылданып жатқан жөнінде жақсы жаңалықтар айтылды. Сонымен бірге 2018-2019 оқу жылында бізге жаңа модификацияланған кабинет келген болатындығын, ал биылғы жаңалығымыз 3D кабинет келіп іске қосылып жатыр. Міне, біздің негізгі басты міндетіміз жоғары білімді саналы, сапалы тәрбие беріп, білімдіге бәсекеге бағытталған жаңа ұрпақ тәрбиелеу. Бізге қойған міндет өте көп. Барлық аудан ұстаздарын жаңартылған білім беру негізінде өтіліп жатқан бағдарламаны іске асырады. Жаңа оқу жылында осы бағдарлама бойынша жақсы тәрбиелі, білімді ұрпақты өсіреді деп мен сенімдімін. Және сенімен айта аламын. Барлық ұстаздар қауымына, Жалағаш аудандық ұстаздар қауымына жаңа оқу жылында жаңа табыс, жаңа биіктерден, жаңа шыңдардан алға қойған мақсатымызды, міндетімізді бәрін атқарады және биік шыңдардан көріне береді деп мен сенімен айта аламын. Міне, Жалағаштық ұстаздар жаңа оқу жылына осылайша жаңа бастамамен, тың серпінмен кіріспек. Әкімжан Жолтаев, Нұржан Мұзарев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Конституция мерекесі қарсаңында облыстық көпбейінді ауруханасында ашық есік күні ұйымдастырылды. Жасыратын жоқ, жергілікті емханаларда кейбір мамандар тапшы, сондықтан бұл бастаманың маңызы зор дейді қала тұрғындары. Мереке қарсаңында ашық есік күнін өткізу дәстүрге айналған. Мәселен, былтыр соның нәтижесінде 4 тұрғыннан онкологиялық сырқаттың белгісі табылып, дер кезінде көмек көрсетілген. Сондай-ақ өзге де тексерушілерге бірқатар күрделі ота жасалды. Орталықта білікті мамандар заманауи құрылғылар арқылы келген науқасқа әпсәтте көмек көрсетуде. Сондықтан тұрғындар мұндай шараға разы. Дәрігерге көрінуге келдік. Осы жерде жақсы дәрігерлер бар деп терапевт врачқа көріндім. Содан кейін Бекенеева Гузель Якуповна деген дәрігерге үзіге түстім. Өте жақсы дәрігер, емханаларға, балансаларға ұйымдастырып атқанына көп-көп рахмет айтамыз. Жергілікті емханада жоқ мамандардың барлығы бізде шоғырланған, бұл атап айтатын болсақ, қантамыр хирургі, гематолог, невропатолог, кардиолог, аритмолог мамандықтары бұл жергілікті емханаларда тапшыла болуына байланысты. Біз осындай жылына 4 рет ашық есік күн жариялап, сол мамандарға тегін облыс тұрғындарының кеңес алуына жағдай жасап отырмыз. Криминогендік ахуал турасында 23 тамызда полицияға Ақтөбе қаласының тұрғыны Әйтеке би кентіндегі Керуен автобекетінде белгісіз біреулер қолындағы қомақты ақшасын, яғни 2 миллион 954 мың ресей рублі, 2 ұялы телефоны бар сөмкесін тартып алып, белгісіз автокөлікке мініп кеткендігі жөнінде хабарлама түсірген. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде ВАЗ-21014 маркалы автокөлігімен қашып бара жатқан 23-25 жас аралығындағы Байқоңыр қаласының 3 тұрғыны ұсталып, тексеру барысында айғақ зат ретінде ақша, телефондар алынды. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы күні ертең кім қандай мүмкіндікпен пәтерлі бола алады? Оның жай жапсарын әрпесім Еліман Жаматов осы бағытта жұмыс жасап отырған Қаржы институтының өкілінен біліп келді. Жаңа қаладан бой көтерген 5 қабатты тұрғын үйлер нұрлы жер бағдарламасы аясында берілмек, яғни депозитке 20% жинаған салымшы тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы жаңа пәтер ала алады. Ол үшін салымшы баспана кезет порталына кіріп, пәтерді таңдап, өтініш қалдыруға жет. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі нұрлы жер мемлекеттік тұрғын үй құрылыс бағдарламасы аясында 240 пәтерді пайдалануға берейін деп жатыр. Жылдың соңына дейін бұйырса 240 банкымыздың салымшылары қоныс тойын төлеу мүмкін. Енді бұл нұрлы жер бағдарламасының шарттары бойынша айта кететін болсақ, алғашқы жарнасы 20% болу керек пәтердің құнынан.
несиелік мөлшерлемесі 5%-ға тең. 240 пәтердің ішінен 140-ы 3 бөлмелі пәтерлер, 100 пәтері 2 бөлмелі пәтерлер. Аталған бағдарлама арқылы кез келген тұрғын қатысалады, тек салымшының атында жеке тұрғын үй болмауы тиіс. Ал пәтердің бағасына келсек, 3 бөлмелі пәтерді алатын болсақ, мысалы оның бағасы 9 миллион 380 мың теңге, шаршы метрі 140 мың теңгеден. Сонда банкке алғашқы жарнасы ретінде 2 миллионға жуық сомма салып, баспана кезет, нүкте кезет сайты арқылы өтінішін беріп, салымшымыз жаңағы байқауға қатыса алады. Кезекте тұрса отбасы, ол жаңағы толық емес отбасы болсын, көп балалы отбасы болсын, жаңағы жалғыз бастаналар болсын, мүгедек балалар да асырап жатқан, кезген кезекте тұрса солар қатыса алады. Немесе кезекте тұрмағандарды бөлек, енді ол жас маман болсын, оған енді банктің салымшысы болу керек, және алғашқы жарнасы депозитінде болу керек 20%. Айта кетейік, баспана кезет порталындағы байқау 28 тамыздан бастап 11 қыркүйекке дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында салымшылар толық өтініштерін беруі керек. Сондай ақ мамандар жаңа пәтерлер балдық жүйе бойынша берілетінін жеткізді. Дәлірек айтсақ, қаржысын уақытылы жинап, ең көп бал жинаған салымшы жаңа пәтерлі болмақ. Еламан Жаматов, Талғат Әлменов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Қызылорда бизнес хаб. Осындай атаумен тың идеясы бар кәсіпке ынталы жастардың білімін ұштайтын жаңа жоба қолға алынды. Жоспарлы бастама аясында мыңға жуық жасқа онлайн бағдар беріліп, тәжірибелі бизнес тренерлер дәріс жүргізбек. Бұл туралы жоба үйлестірушісі Жандос Оразмаханов журналистермен өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Сыр жастарының бизнес біліктілігін жетілдіруге негізделген жоба үш кезеңнен тұрады. Әуелі облыс орталығымен барлық аудандарда іріктеу жүргізілмек. Басты талап тың бастама мен оны дамытатын қарым қабілетінің болуы. Ал әрі қарай арнайы курстар белгіленіп, білікті мамандар кәсіпкерліктің қыр-сырын үйретеді. Озық шыққан жобаларға сияқыда қарастырылған. Ең бастысы жастардың жаңа бастамалары қағаз жүзінде қалып қоймайды. Бұның финалы бізде ең жақсы жастар финалға қатысқанда тек қана жобаясындағы берілген қаржыдан бөлек инвесторын алды бар. Он инвесторын алды өздері жобалар қорғап, сол инвесторлардан өзінің жобасына қаржы бөлуге бойынша жұмыс жасайды. Яғни олар алды қорғайды. Одан біздің күтетін мақсатымыз жоба аясында кемі бір 10-15 кәсіпорын ашылып, жеке кәсіпорындар ашылып, инвесторлармен тікелей жұмыс жасаса жастарымыз, және де осы облыс бойынша кемі 1000 жасқа біз бизнес сананы, кәсіпкерлік дағдыны үйреткіміз келіп отыр. Брифинг барысында облыстық жастар саясаты саласында атқарылар ауқымды шараларда айтылды. Мәселен, осы жылы түркітілдес елде жастарының қатысуымен халықаралық форум өткізу жоспарлануда. Сондай ақ, әр саладағы белсенді жастарға облыс әкімінің сыр үміті сыйлығы табысталмақ. Айта кетейік, өңірде 176 мыңнан астам жас бар. Оның 60%-ға жуығы ауылдық жерлерде тұрады. Сондықтан, әр елді мекендегі жастардың белсенділігін арттыру мақсатында бірқатар жобалар жүзеге асырылуда. Мемлекеттік бағдарламаларға басымдықтарын бірінші кезекте жұмыс жастарды тарту болып белгіленген бәріміз білеміз. Өткен жылы 12 мыңнан аса жас осы бағдарламалар мүмкіндіктерін пайдаланған. Үстіміздегі жылы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасына 5390 жас енгізіліп, оның 3234-і ауыл жастары, ауылда тұратын жастар. Бірінші бағыт бойынша 2019 жылдың 1 маусымында қысқа мерзімді кәсіптік біліммен 89 адам қамтылған болса, екінші бағыты жаппай кәсіпкерлік дамыту бағдарламасына қатысушылар бизнес бастау жобасы бойынша кәсіпкерлік негізіне оқыту бойынша 220 жас оқытылған. Кешкі шығарылым реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда TV.kz сайтынан көре аласыздар. Ал қазір ертеңге арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Ауа райы дерегіндемеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүздескенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады.
Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Султан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 22, түнде 15 градус нөлден жоғары. Қазалда ауа температурасы күндіз 24, түнде 16 градус нөлден жоғары. Байқоңыр қаласында күндіз 26, түнде 17 градус нөлден жоғары. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 26, түнде 17 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 28, түнде 18 градус жылы. Сырдарияда күндіз 30, түнде 19 градус жылы көрсетеді. Шиелде күндіз 32 градус ыстық, түнде 20 градус жылы. Жаңаорғанда ауа температурасы күндіз 33 градус ыстық, түнде 21 градус жылы. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 30, түнде 17 градус жылы көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Ақш доллары 387 теңге 50 тиын. Евро 430 теңге 36 тиын. Ресей рублі 5 теңге 84 тиын. Қытай юаны 54 теңге 9 тиын.